Есіл өзенінің солтүстік Қазақстан облысынан өтетін тұсында мұз жару жұмыстары басталды. Өткен жылдан сабақ алған төтенше жағдайлар қызметінің мамандары биыл бұл шаруаға ерте қамданды. Себебі күн күрт жылынып жаңбыр жауса, қарғын су мұздың үстімен ағып, ауылдарға жайылуы ықтимал. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 62 миллионнан астам теңге бөлінді. Сома былтырғыдан 5 есе көп. Ақмола облысынан келген инженерлер қауіптің алдын алу үшін Красный Яр, Далматова, Соколовка, Большая Малышка, Альшанка ауылы маңында 3000 шаршы метр аумақта жарылыс жұмыстарын ұйымдастырды. Бүгінгі күні облыста 116 елді мекенге тасқын қаупі төніп тұр. Работы также проводим на изгибах. Мұз жиналып, кептеліс болуы мүмкін деген жерлерде жару жұмыстарын бастап кеттік. Әсіресе өзен бұрылыстарын басты назар қалдық. Биыл Қызылжар ауданында 22 ауыл бақылауда. Олардың барлығы осы Есіл өзенінің бойында орналасқан. Былтыр 18-і су астында қалған болатын.